Конкурс был запланирован, он был у нас в плане мероприятий годовом, но были вопросы по карантинным мерам. Но мы при соблюдении всех карантинных мер сейчас проводим данный конкурс. Многие участники принимают участие онлайн, как ремесленники, также и комиссия. Комиссия состоит из 5 человек, и каждый предмет рассматривается, и на усмотрение комиссии согласовано. Мастера в основном из Восточного Казахстана, города Семей, Каменногорска, Ридера. Ну и приглашали мы Шаманаиха, Зырянск, такие уже большие города. Но, правда, не получился приезд в связи с погодой. Были и онлайн-участники. Это и из Семей, опять же, участвовали мастера, из города Ридера, из Катон-Карагайского района, Тарбагатайского района. Из республики участвовали с Актау, с Актобе, с Шымкента, с Туркестана, с Караганды. Могу отметить, что увеличился ассортимент продукции, повысилось качество, что не может не радовать. И сегодня мы с большим удовольствием рассматривали работы с членами жюри. Причем между нами даже происходили споры. Мы решали, кому какую номинацию дать. Часть людей предъявила работы своей онлайн, все-таки надо учитывать ситуацию в стране. Работы достойные. Вот особенно онлайн были представлены высокого уровня. Есть заочное такое участие у мастеров, то есть сами мастера не приехали, но работы выставили. Поэтому было отрадно, что мастера растут, что сегодня состоялся реально праздник. Мы пообщались с мастерами, дали друг другу советы, рекомендации. В любом показном изделии, которое демонстрируется на выставке, обязательно должен быть национальный колорит. Ну и, конечно же, тут уже и говорить не художественный вкус, профессионализм. Работ было представлено очень много, даже это в офлайн режиме представлено около 120 изделий и сувениров. Вот. И онлайн было представлено около 60. В итоге где-то более 200 изделий было представлено на этой выставке. И мы еще поделили, у нас получилось 3 выставки. Одна выставка республиканского значения, в основном там были изделия мастеров из республики. Вторая была мастера Восточного Казахстана, демонстрировали их работы. И третья – город Усть-Каменогорск. Это уже наши местные мастерицы. Бүгін міне осы Шығыс Қазақстандағы, Өскемен қаласындағы қолөнершілердің үлкен бір көрмесі және конкурсы болып жатқан соған қатысуға келдік. Бұл жерде енді негізінен мына біздің дәстүрлі ұлттық қолөнерімізге көп қатты көңіл бөлінетін сияқты бір жағынан. Екінші жағынан әркімнің де мына қолөнер саласында жасаған жұмыстарының өте тамаша бір өздерінің жеке композициялық шығармалары, тағы сол сияқты өте әдемі туындыларын көріп жатырмын. Жалпы маған ұнағаны осы Шығыс Қазақстандағы біздің қолөнершілеріміздің өсіп өркендеп келе жатқан маған қатты ұнайды. Лайым осы болашақта суретші қолөнершілеріміз қалыптасады деп ойлаймын. Мне очень понравилось. Организаторы здорово все продумали, удивительно. И само живое общение мастеров, тем более сейчас, в это время, это очень здорово. Вот, мастера разнообразные, свой колорит, уровень разный. И все это, можно сказать, живописно. Очень интересно. Разный жанр идет, глина, мастера по серебру, по камням есть. Интересный колорит.
я сам мастер, и мне всегда очень приятно. И сам момент организации он хорошо продуман. Құрметті қазақ елі, бүгінгі міне өзімнің еңбектеніп қаншама уақыт осы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арнап, және де күйші Дина Нұрпейісованың 160 жылдығына арнап, осы шығармашылық кешімді музыкалық өнерім өмір атты сазды, әуезді музыкалық шығармашылығымды бүгін ашып көрсетіп жатырмын сіздерге. Осыған куә болып жатыр. Халық көп қуанышта, ризамын еңбегім бағаланып жатқанына. Бұл әлемде еш нәрсе жаратылмай тұрып, бірінші жаратылған нәрсе әуен. Ол әуен деген мына саз аспаптар. Домбыра деген адамның жанын емдейді, тәрбиелейді. Осы көрмеге ұйымдастыру мені сол жасаған мақсатым, бірінші мақсатым. Қазақ елінің мына ұлттық аспаптарының сарыны, әлемдік деңгейде бұның сарыны бір бөлек. Соның кейін бұл аспаптардың, мысалы домбыраның өзі біздің менің есептеуімше 6000 жылдық тарихысы бар. Көрдіңіз ба? Сондықтан осыны мына келешек жас ұрпақтар көрсін, білсін. Сосын кейін мұны аспаптарды күннен күнге жетіліп жатыр ғой. Сол жетіліп жатқан аспаптарды осы көрмеде көрсін, қалай келіп жатыр екен, бұрын қандай еді, қазір қандай болды деген деңгейде. Сосын кейін екінші мұны музыкалық аспап, саз аспаптарында керектеніп жүрген ағаштардың қадір қасиеттерін, ерекшеліктерін, дыбыстың қалай алатын, сол ретінде тағы мына жерде байқауға болады. Осы көрмеде бір жақсы бір жаңалықтар бар осы көрменің ішінде. Сол мақсатта істеп отырмын. Бұны көргеннен кейін адам ары қарай құлшыныс пайда болады. Сосын кейін мына ұрпаққа рухын көтереді. Осындай бізде осындай аспаптарымыз бар екен, осындай заттарымыз бар екен. Ұлттық. Енді бұл әлемдік деңгейде біздің қолөнеріміз өте жоғары бағаланады. Соны біз әлі дейін соны бағаланбай келе жатырмыз. Мысалы біз шетелге баратын болсақ, мен шетелде мысалы Германияда, Мюнхен қаласында біраз заттарым бар. Сосын кейін Жапония халқы, сосын Америка, Қытай, сосын Ресейде, сосын тағы қай жер еді? Түркия. Біраз жерлерде сол өзім бармаған, аяғымның ізі түспеген жерде осы қолымнан жасаған еңбегім соған жетіп жатыр да, соған рахмет айтамын. Жалпы өзімнің бөлім туралы айтып өтейін. Халықтық және сәндік қолданбалы өнер бөлімі біздің музей қорықта 30 жылдан астам жұмыс жасайды. Сол себепті біз осы грантты ұтып алғандықтан үлкен деңгейдегі, яғни республикалық деңгейде осы конкурсты өткіздік. Ал оғанға дейін айтатын болсақ, бізде ресурстық қолөнершілер одағының құрылуы, яғни дәл біздің оның жетекшісі Мұхамеджанова Раиса Шериздан қызының жетекшісімен жұмыс жасалып жатқандықтан, қазір біздің Шығыс Қазақстан облысының шеберлері қолөнерді дамытып, өздерінің жасаған туындыларын Қазақстанға және шет елдерге танытып жатыр. Бұл республикалық конкурстың мақсаты тарихи мәдени өнерді дамыту, қолөнершілерге олардың өнерлерін бағалау, яғни мәдениетті, өнерді, қолөнерді әрмен қарай дамыту және халыққа паш ету. Бұл конкурсқа қатысу мақсатында шебердің жасалған бұйымы 2 жыл көлемінде дайындалып, оғанға дейін ешқандай конкурсқа қатыспаған жаңа бұйымдармен қатысу болды. Яғни шеберлердің деңгейі өте жоғары болды. Біздің қойған талаптарымыздан шықты. Бұл конкурстың нәтижесінде көптеген шеберлер тек қана номинация бойынша ғана бағаланған жоқ, оғанға дейін алғыс хаттармен және сертификаттармен марапатталды.